Ал ең алғаш сайлауға келген теріскейлік тұрғындар тосын сыйға кенелді. Оларға комиссия мүшелері арнайы сыйлықтар табыс етті. Аудан бойынша 28517 сайлаушы дауыс беру құқығына ие. Елдегі саяси науқаннан соғыс ардагері Тәжі Нұрғожаевты сырт қалмады. Ел болашағына бейжай қарамайтын майдангер өз таңдауын жасады. Алғыш болып дауыс берген ардагерді комиссия мүшелері құралақан жібермеді. Жасы 90-нан асыда өз аяғымен келіп дауыс берген қарт майдангерге арнайы сыйлық табыс етті. Бұл сайлауды көбірек көрмірген сайлау. Бізді Қазақстан, бізді қазақ халқы деген қазір қадірлі халық, сауатты халық. Сайлаудың барлығын, алдық демократия бізді Қазақстанда. Ешқандай бұнда емес, ешқандай сайлау үші уақытта бізді мұрандай болып бүлдіп өткен емес. Өзі қалық бүгінде түсінікті сайлауға, өзің таңдаған кандидатурыны өзі береді. Сондай ақ кәмелет жасқа жеткен Жамал Сеновада биыл тұңғыш рет дауыс беру құқығына ие болды. Қазақстанның төл перзенті келешектің кемелді болуына үлес қосқан мақтан етеді. Сайлауға мен өзімнің өмірімде, яғни бірінші рет қатысып тұрмын. Бұл президент сайлауында, яғни қазақ елі тоғырлы мәңгі ел болу үшін бізге қазақ халқын бастайтын көшбасшы керек. Яғни бұл бүгінгі сайлауда біз көшбасшымызды дұрыс таңдай білуге әрбір қазақ өзінің үлесін қосқаны жөн деп санаймын. Нөмірі 744-ші теріскей сайлау бөлімшесіне қарасты құм жағалаған 7-1-дей шағын елді мекеннің 61 тұрғыны үйлерінде дауыс беруге өтініш жазған. Осыған байланысты бір комиссия мүшесі арнайы қол жәшікталып, сол жақтағы тұрғындардың дауысын жинауға аттанды. Созақ ауданынан Гүлмира Оңласбек, Ажар Момбек, Нышанбай Қолсейітов, оңтүстік ақпарат.